Баршаңызға қайырлы күн, құрметті жанкүйерлер. Футболдан Қазақстан кубогы бастауын алды. Және Қазақстан кубогының шымылдығын ашатын матч Оқжетпес Акас арасындағы тегетірес. Турнирдің бұл топтық кезеңдегі матчтардың бәрі Шымкенттегі Биг стадионында өтеді. Және тура сол Биг аренасындағы алғашқы кездесу. Өткен маусымнан бері екінші лигада өнер көрсетіп жүр. Сонымен ойын басталды Шымкенттегі Биг стадионы. Батыс конференция алтын орынды. Ұжым жеке клуб. Қазір алсаң тамаша соққы басталған. Бірақ Захар Торов кеткен добы дәл ғана биік кетті. Артқа қарай. Айбалағына қарай бас асырылды, міне қарамат, керемет мүмкіндік, қақпаға соққы. Акас футболшыларының матчтағы ең қауіпті шабуылы болды бұл. Дамир Битүсіпов соққы бағыттаған. Жалғас Жақсылықов қақпашыға, және бұл қандай қателік, өрескелі қателік деңгейін есеп ашуға болады. 1-0 Акас матчтың 14-ші минутында алға шықты. Тамаша гол, және бұл жерде тамаша асырылған пас болды. Дамир Битүсіпов матчтағы, жалпы осы маусымда Қазақстан кубогындағы алғашқы голды соғып отыр. Ал Қажымұқан Төлепберген оңбай қателесті. Жұматтың айбалағына қарай асырған басы, есепті теңестіруге болады. 1-1 есепте 43-ші минутта ақыры Тараз басы теңесті. Бұл гол соққан капитан Нияз Ыдырысов. Орған сағы қателік, әрине бірінші кезекте Әлібек Жұбанғалиев қақпадан шығу кезінде қателесті. Оны қорғаушылар оған көмекке келе алмады. Былтыр кубоктағы екі матчқа қатысқан Ақжайық пен Жасқаранға қарсы кездесулерде Оқжетпес футболшыларының тайм соңына қарай екінші голын соғып кететін мүмкіндігі бар. Міне тамаша соққы, бірақ биік. Әлихан Серікбай ұрған 14-ші нөмірлі қорғаушы, бірақ оған дәлдігі жетіскен жоқ. Нүктеге Глазунов келді. Савелий жаңа ғана тыңнан шыққан футболшы. Айып алаңына қарай тамаша асырды. Допты әлі де болса қарбалас, қақпаға соққы жасауға болады. Түйіндейтін кім бар? Ешкім жоқ. Әлі де болса Акастың шабуылы жалғасып жатыр. Бұрыштама добы. Нияз Ыдырысов алаңнан шығарып үлгерді. Тағы бір стандарт. Айып алаңына өте биік ұшқан доп. Керемет мүмкіндік. Гредин қақпаға соққы жасаған Сергей сантиметрлер қиыс кетті. Мынау алдын ала дайындалған бір тактикалық шабуыл ғой. Стандартқа қараңыздаршы, көрсетіп қалар. Осы бір сәтте Оқжетпестің қақпаға соққы жасауына болады. Пас керек, не соққы, міне мүмкіндік. Бірақ бұл гол емес. Зикри Лосултан Язов сол аяғымен тепкен болатын. Алғашқы кезеңде, бастапқы кезеңде шабуылды көрейік. Мақсат Әмірханов есепті екіде бір қылуға жақын болған, жақын бұрышты көздеді. Бірақ сәл қиыс кетті. Акас Ақжайық Жасқыран Алтайдан жеңілді. Гол соқпады. 11 гол жіберді өзі, сөйтіп соңғы орын алған. Оқжетпес үшін ал Акас футболшылары ойының соңына қарай жеңісті жұлып әкету ықтимал. Қақпаға соққы жасалды. Арсений Мелещенко шаршаңқырап қалған секілді. Акастың 69-ші нөмірі 3 емес 5 минут ойнап тастады. 96-шы минут басталуға жақын. Және төреші осы сәтте ойындағы соңғы ысқырықты шалды. Матч аяқталды.